Шығыс Қазақстан облысының құтқарушылары кассинг жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қолдауымен балаларға жер сілкінісі кезіндегі қауіпсіздік ережелер жайында ақпарат беретін мультфильм таныстырды. Мультфильмнің басты кейіпкерлері бұған дейін өрт және судағы қауіпсіздік туралы баяндаған Ая мен Тентек. Мультфильмнің жаңа сериясы өскемендегі номері 11-ші лицейдің оқушыларына көрсетілді. Құтқарушылар биыл мектеп табалдырғын алғаш аттаған балаларға түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, алғашқы дүмпу кезінде сыныпта қауіпсіз орындарда қалай табуға болатынын айтты. Оқу жылының басына орай төтенше жағдайлар департаменті Қазмырыш жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен бірге арнайы мультфильм түсірген болатын. Бұдан бұрын өрт қауіпсіздігі, су айдындарындағы қауіпсіздік туралы айтқан Тентек пен Ая кейіпкерлері бұл жолы жер сілкінісі кезіндегі қауіпсіздік туралы айтты. Жалпы мультфильм қарапайым тілде жасалынған, балаларға қауіпсіздік ережелерін сақтау оңай болу үшін. Нөмір 11-ші мектеп лицейі қала мектептерінің ішінде білім сапасы бойынша үздік үштікке кіреді. Биылғы оқу жылында білім ордасының бірінші сыныбына 121 оқушы қабылданған. Бүгін мектепке алғаш рет келдім. Маған мультфильм ұнады. Түсінгенім, Тентектің жер сілкінісі кезінде шкафқа тығылғаны дұрыс емес. Құтқарушылар жер сілкінген жағдайда шкафтың ішіне төсек пен терезенің астына тығылуға болмайтынын айтты. Нөмір 11-ші мектеп лицейінің директоры Қарлығаш Иканбаева балаларға түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, маңызды ақпарат берген облыс құтқарушылары мен мағыналы мультфильмнің жарық көруіне мұрындық болған Кастинг жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшылығына алғысын жеткізді. Бүгін мектепте қонақтар болды. Олар төтенше жағдай департаментін өкілдері балаларға өте керекті мәліметтерді айтты. Жер сілкінісі кезінде, от болған кезінде осы барлық ақпарат біздің балаларға өте керекті. Өңір сейсмикалық қауіпті аймаққа жататындықтан балалардың бұл ережелерді білуі маңызды. Мультфильм болашақта облыстағы барлық мектептерде көрсетіледі. Қымбат Иманғалиева, Асхат Ордыбаев, Алтай ақпарат.